Ұлттық құрама қоржыны тағы бір алтынмен толықты. Фристайлдан қазақстандық Жанбота Алдабергенова мен Бағлан Іңкәрбек универсиада чемпион атанды. Соңғысында олар қытайлық жұппен бәсекеге түскен еді. Қазір Қазақстан 2 алтын, 2 күміс, 4 қолаға ие. Сөйтіп ел құрамасы медаль жиынтығы бойынша Қытайдан озып, Ресейден кейінгі 2-ші орынға жайғасты. Көп болды еткен өзіміздің жерімізде, өзіміздің елімізде оғанан кейін. Бірақ оған қарамастан Қазақстан туын бейке көтерді. Көріп тұрғанымыздай жақсы, Аллаға шүкір. Аллаға да мың шүкір. Рахметімді айтам.